Жақын уақытта бар жұртшылықты елең еткізген еліміздегі Қостанай мен Ақтөбе облыстарындағы киіктердің жаппай қырылуы жағдайына байланысты. Батыс Қазақстан облысы орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының сала мамандары ақбөкендерге тексеріс жұмыстарын жүргізуде. Бірақ соған қарамастан аталған жануарлардың жағдайлары жақсы, әрі мұндай жағдайға әзірге тіркелмейді, дейді полиция. Дейді инспекция қызметкерлері. Бүгінде киіктің түлі науқаны аймағымыздағы Жәнібек және Казталов аудандарында анық байқалуда. Қазіргі уақытта Қостанай, Ақтөбе облысында киіктердің жаппай қырылу фактілеріне байланысты біздің облыста киіктердің мекен ететін жерлерінде толықтай барлық құзырлы мекемелермен тексеріс жұмыстары жүргізіліп, мониторинг жүргізілуде. Нәтижесінде біздің облысымызда ондай киіктердің өлу фактілері тіркелген жоқ. Жағдайлары жақсы. Сонымен қатар қазіргі уақытта киіктердің жылдық төлдеу науқаны жүріп жатыр. Киіктер осы Жәнібек ауданы және Казталовка ауданында төлдеп жатыр. Сонымен қатар сәуір айында киіктердің жылдық әуе санағы өткізілген болатын.